назарларыңызда информбюро дәл қазір қазақстандағы 1432 шағын елді мекендерде интернет мүлдем жоқ яғни ауылдардың 23 пайызы мобильді интернетке қол жеткізе алмай отыр әрі қазақстан әлі күнге дейін интернет жылдамдығы тым әлсіз елдер қатарында деді депутаттар ал министр бағдат мусин салықтық жеңілдіктердің арқасында 2021-2022 жылдары 629 ауыл халқы интернетке қосылғанын айтты сондай ақ қолжетімді интернет жобасы аясында 928 ауылға интернет тартылғалы отыр яғни биыл 170 елді мекенге спутниктік интернет жеткізіледі деді цифрлық даму министрі автожолдарды интернетке қосу үшін 500-ге жуық антенналық тректерді орнатамыз ол бізге 17,000 шарш... 17 километрдегі автожолдарды интернетмен қамтамасыз етуді ұйымдастырамыз және де басқа да 5G технологиясын дамытуды көздеп отырымыз.